Қайырлы таң, құрметті көрермендер, әрбір лап атқан таңдарыңыз шуақты, көңілді болсын. Ал көңілді болу үшін біз сіздермен таңғы жаттығу айдарын бастаймыз. Дайын болсаңыздар, менің қолымда мынадай кіртас бар. Сіздерде кіртас болмаса, 0,5 литрлік шөлмекке су құйып алсаңыздар болады. Сонымен ішіңізді өзіңізге тарта, сыйығыңыз тіп-тіке болу керек. Кедеге оны толтырамыз. Оны шығарамыз. Тағы да біреу. Жарайсыздар, осы жолда қолды кішкене қыздырып алу жұмыстары. Тезірек, тезірек, тезірек. 4, 3, 2. Ал енді аяқты қосамыз. Аяқ сізде. Тобықтан бастап, аяқтың ұшына дейін бір орында. 4, 3, 2. Шынтақты бір қалыпта ұстап тұрып, жоғары қарай сермейсіздер. Өзіңізге қарай тартыңыз. Ішіңізді тартып тұрыңыз. 4, 3, 2. Сәл алға қарай шынтақпен бірге. Кіртасты да үлкен емес, кішірек қылып алсаңыздар, көтергенге ыңғайлы болады. 4, сәл жоғары. 4, 3, 2, 2 жақсы. Бәрекелді. Белдемше ұстағандай қолыңызды алдыңыз, екі жаққа қарай. Көтереміз. Жаны емес, алды емес, диагональ көтересіздер. Сол кезде иығыңыздың әдемі болып, қалыптасуы әбден мүмкін. 4, 3, 2, соңғы, 1. Тамаша. Екі қолды төменге түсіреміз, жартылай отыру. Бүксені артқа қарай жібересіздер дағы, тізер алға шықпайды. Артқа қарай бүксе жіберіп, қайтып тұрасыздар. Дайсыздар ма? 4, 3, 2, 1. Ал енді қосамыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Жарайсыздар. 1, 2, 3, 4. Соңғы. 1, 2, 3, 4. Бәрекелді. Ал енді сол аяқты алға қойып, екі жақтан кіртасты салмақ ретінде ұстап тұрып, төменге түсеміз, қайтып тұрамыз. Тұрған кезде барлық аяғымыздың бұлшық еттері жұмыс істеп жатқанын байқаңыз. Демді тұрған кезде шығарамыз. Тамаша. Сонымен кедегі оны толтырамыз. Оны шығарамыз. Тағы да біреу. Қолға арналған үш жаттығу, аяққа арналған үш жаттығу өттік. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.